16 жасқа толған балаларға арналған. Сәлеметсіздер ме? Эфирде қылмыс пен тұрмыс хабары. Өңірдегі құқық, заң үстемдігіне үңілетін хабарымызға сізде құлақ түріңіз. Алдымен аңдатпа. Ақтаулық ата-ана бір жасар баласының өліміне дәрігерлерді кінәлайды. Оқушылардың жаппай астан улану дерегі бойынша сынама қорытындысы шықты. Өңірде бюджет қаражатынан 117 миллион теңге жымқырған бас есепші сотталды. Кеше Ақтаудан 23 сарбаздың әскерге аттанғанын оқыған боларсыз. Осыдан бұрын қорғаныс министрінің тәрбие және идеологиялық жұмыс жөніндегі орынбасары Шайх Хасан Жазықбаев арнайы брифингте әскери қызметте тәртіп күшейтіліп жатыр деп айтты. Оның сөзінше бүгінде сарбаздар отбасымен бейне қоңырау қызметі арқылы туыстарымен хабарласа алады. Әрбір әскери бөлімінде ата-аналар чаты құрылған. Құқық бұзылған жағдайда жүгіне алатын профилактикалық кабинеттер мен сенім телефондары жұмыс істейді. Бұдан бөлек еліміздегі барлық казармада 12 мыңнан астам бейне камера орнатылған. Оны бақылап отыратын арнайы операторлар бар. Өткен аптада мемлекет басшысының қабылдауында болған ішкі істер министрі Ержан Сәденов елімізде қылмыс саны азайып келеді деп есеп берді. Оның дерегінше қылмысты құқық бұзушылық саны 4000-ға, қылмыс саны 7000-ға азайған. Қоғамдық орындарда жасалатын және кәмелетке толмаған азаматтардың қатысы бар құқық бұзушылықта азайған. Қылмыстың барлық түрін ашу көрсеткіштері жақсарған. Президентке тапсырмалардың орындалуы жөнінде, оның ішінде Қазақстан халқына жолдауын іске асыру туралы хабарладым. Атап айтқанда, ұйымдасқан кибер және есірткі қылмыстарына қарсы іс-қимыл, жол қауіпсіздігі, кадр саясатын дамыту мәселесі, сонымен қатар аттестация барысы туралы баяндадым. Президент нақты міндеттер қойды. Қайырымдылық үшін деп автобустарда ақша жинайтын жасөспірімдер тексеріледі. Бұл туралы Сенат отырысында ішкі істер министрінің орынбасары айтты. Ол балалардың еңбегін пайдаланып заңсыз жолмен ақша жинап жүрген топтар болуы мүмкін дейді. Сондықтан әрбір жеткіншек туралы анық ақпарат алу маңызды. Бірақ ол үшін жаңа заң әзірленбейді деді. Келесі жаңалық, енді Қазақстан азаматтары мопедті тіркеуге міндетті. Сенат мопед жүргізушілер үшін жаңа ережені мақұлдады. Сондай-ақ самокатшыларға да талап тағы күшейтіледі. Себебі бұған дейін жол қозғалысын реттеу үшін қабылданған заң нормалары іске аспай жатыр. Мас күйінде құжатсыз көлік басқарғандарға да жаңа талап бар. Қазіргі заң бойынша самокатшылар жолда жылдамдықты сағатына 25 шақырымнан, ал тротуарда 6 шақырымнан асыруға болмайды. Алайда жылдамдықты есептеп оған бақылау жүргізетін арнайы мекеме әлі күнге жоқ. Бұл мәселені сол күйі шешпеген министрлікке сенаторлар ескерту жасады. Заң күшіне енгеннен кейін самокатты жалға беретін шерингті компаниялар жаяу жүргіншілер жолындағы жылдамдықты өзіміз реттейміз деп өдеткен. Шынын айту керек, әзірге жылдамдықты тіркейтін құралдар бізде жоқ. Сол себепті бұл толығымен шерингті компаниялардың міндеті. Ссылаться на то, что шеринговые компании. Бұл жағдайда шерингті компанияларға сілтей салудың қажеті жоқ. Олармен жұмыс істеу қажет. Оған сіздің құзыретіңіз жетеді. Заң талаптары орындалмайтын болса, заңды қабылдаудың қажеті қанша? Ал сенатор Бибігүл Жексенбай осылай жалғаса берсе, самокаттан бас тартуға тура келеді дейді. Еуропаның кейбір мемлекеттері, Америкада тіпті мысалы самокаттан бас тартып та жатқан мемлекеттер бар. Самокат жүргізушілері мысалы міндетті түрде шлем кию керек бастарына, ол да бізде орындалмайды. Бір самокатқа мысалы заң бойынша екі адам отыруға болмайды, бірақ қарасаңызда көшеде екінің бірі самокатта екішеуі жабысып жүрген көп көреміз. Бұдан бөлек енді мопед иелері А1 кіші санаттағы жүргізуші куәлігін алу қажет. Әрі бұл көліктер тіркеуге алынып, мемлекеттік нөмір тағуға міндеттеледі. Бұл жол ережесін бұзатындарды бейне бақылау камералары арқылы тез арада анықтау үшін қажет. Себебі қазір мопедтің кесірінен болатын жол апаты көбейген. Жыл басынан бері 900-ден астам оқиға тіркеліп, 39 адам қаза тапқан. Қазір мопедте мемлекеттік тіркеу нөмірі болмағандықтан бейне бақылау камералары арқылы оның иесі кім екенін анықтау мүмкін емес. Осыны пайдаланып, олар әдейі жол ережесін бұзады. Ал мемлекеттік тіркеуден өту үшін оларға жарты жыл уақыт беріледі. Осы уақытта үлгермесе, бұл мопедтерді тоқтатып, айып тұраққа жеткіземіз.
Көлікті құжатсыз мас күйде басқарғандар үшін де жаңа талап қойылмақ. Олары жүргізуші куәлігін алу үшін 7-8 жыл емтихан тапсыра алмайды. Бұдан бөлек автомектептерге талап пен бақылау күшейтіледі. Өңірімізге оралайық. Ақтаулық ата-ана бір жасар баласының өліміне дәрігерлерді кінәлайды. Себебі жергілікті мамандар дер кезінде Астана қаласындағы емханаға жібергенде сәбиді ажалдан сақтап қалуға болатынын айтады. 4 ай бұрын ұлынан айырылған әке-шеше әділдік іздеп, құзырлы органдардың табалдырығын тоздырып жүрген көрінеді. Бармаған жері баспаған тауы қалмапты. Әкесінің айтуынша баласы Абдулла Өтегеннің дене қызуы көтеріледі. Әуелі учаскелік педиатрдың көмегіне жүгініп ем қабылдайды. Алайда одан нәтиже болмаған соң сәбиін жұқпалы аурулар ауруханасына апарған. Дәрігерлер нәрестенің тісі шығып жатыр. Сол себепті қызу көтерілгенін айтады. Дәрі-дәрмек жазып үйіне қайтарған. Скорыймен бардық, таңғы 3:45-те бардық. Ол жерде барған уақытта дежурный врачтар ол жерде қабылдау кезінде балада температура бар, температурасын өлшеді, 38-ден жоғары көрсетті. Сосын ибуфен берді, бала ол кезде емеді, бала анасынан емгеннен кейін температурасы түседі, сонымен үйге қайтарып отырды. Ол кезде баланың тісі шығып жатқандықтан температура беріп отыр деп сөйтіп кеңес берді. Біз скорыймен 3 рет қателеспесем бардық, 3-үнде де қабылдамады. Бұдан нәрестенің жағдайы жақсармады. Ауруханада бала қызылшамен ауырады. Бұл жығылғанға жұдырық. Жағдайы күн сайын нашарлай түседі. Бірнеше мәрте облыстық денсаулық сақтау басқармасына барып, мән-жайды түсіндіреді. Астанаға жіберуін өтінеді. Бірақ жергілікті дәрігерлер ем-дом шараларын жүргізіп, қажетті көмекті береміз деп сендіреді. Өкінішке орай, кішкентай Абдулла мамырдың 10 күні жансақтау бөліміне ауыстырылып, дертіне дауа таппаған соң, бір күннен өткен соң қайтыс болады. Врачына да айттық, мынаның қаны түсіп кеткен 70-ке, 60-қа түсіп кетсе баланың өмірі қалай болады деп, қан құймайсыздар ма деп, содан кейін барып, біз білмедік деп, ана контрольге алдық, бақылауға алдық деген сөздерді алада қалған, контрольге алынбаған, значит. Содан бастап келесі күні қан құйды, қан құйғаннан кейін уже балада не басталды, үстінен қарай қор басталды, қызыл точкалар шықты уже. Сосын біз айттық, қор қалай болды десек, өздері мойындады, емдеуші врачы да, сөйердегі кісілер де барлығы. Қор жұқты ол балаға. Себебі 18-ді күні біз жатқан кезде қор баланы салған баланың қасына. Алайда палата көп болды, нойдан келіп атқан адам палатаға салуға бос орын көп болды. Жана қор баланы салатын басқа бір блок болды, салу керек. Білмеймін, неге оған салған бәрін бір палата келіп сала берді. Мен баланың қасына содан кейін барып салу кезінде уже қор жұқтырған, соған контакты болған, оны өздерде мойындады, біз сол кезде контакты болған, соған қордың әсері беріп атыр деп, содан температурасы да жалғасып атыр, әлсіреп жүрді балан одан әрі. Бала өліміне себепші болған дәрігерлерге қатысты тексеру жұмыстары жүргізілген. Бірқатар медицина саласының мамандары тәртіптік жазаға тартылып, сөгіс алған. Смерти данного ребенка. Бұл балаға жіті бақылау болмағандықтан осындай қайғылы жағдай орын алды. Әу баста қадағалауға алу керек еді, ауруханаға жатқызуға жет болған. Салғырттыққа жол берген сала мамандардың мәселесі тәртіптік кеңесте майшамен қаралып, тиісті жауапқа тартылды. Қайтыс болған баланың ата-анасы уәкілетті органдар тексеруді дұрыс жүргізбеуі мүмкін деп алаңдайды. Олар бұл істі аяқсыз қалдырмауға бел буып отыр. Оқушылардың жаппай астан улану дерегі бойынша сынама қорытындысы шықты. Естеріңізге сала кетейік, 7-42 күні Мұнайлы аудандағы нөмірі 8-ші жалпы білім беру мектебінде топтық тағамнан улану дерегі тіркелген еді. Нәтижесінде 460 бала дәрігерлердің көмегіне жүгінген. Тамақтан ұшыну фактісі анықталғаннан кейін облыстық ұлттық сараптау орталығының зертхана мамандары жоспардан тыс тексеру жүргізді. Тексеру үшін дайын тамақ өнімдері, су және асхана қызметкерлерінен бактериологиялық сынамалар алынған. Нәтижесінде бір асхана қызметкерінен стафилококк ауру анықталды. Қазіргі таңда осы жағдай бойынша Мұнайлы аудандық полиция басқармасы қылмыстық іс қозғап сотқа дейінгі тергеуді бастады. Құндыға сәйкес мектеп асханасы санитариялық-эпидемиологиялық тексеру барысында өрескел бұзушылықтар анықталды. Піскен тамақ өнімдеріне патогенді бактериялар зертханалық түрде дәлелденді. Ол картошка және картошка езбесінің құс етінен әзірленген котлеттен, соустан және компоттан. Алынған сүртінді сынамаларының 20%-нан ішек бактериялары дәлелденді. Мектеп асханасында жұмыс жасайтын 10 қызметкерден және бір медициналық қызметкерден және кәсіпкерден
алынган бактериологиялык текшерүү нәтижесинде 6 маманнын стафилококк таякчалары аныкталды. Мектеп асханасы кызматкери адышуушу дизентерия бактериясын тасмалдоочу экени зертханалык түрдө далилденди. Сонун катар осы кызматкердин балдарга ас таратуучу болуп кызмет аткарып, тамакта ластанган далилди болду. Жеке медициналык кытапчана текшерүү барысында 4 асхана кызматкеринин жалган медициналык текшерүүстөн өткөндүгү аныкталды. Азыр шахар көркүн бузуп, коомдук жерди ластайтын тургундар азаймай тур. Тартип сакчылары жоопкерчиликке тартып, айыппул салса да азаматтардын айналасына кокус тастоого тыйылар эмес. Калалык полиция башкармасы жедел башкаруу орталыгынын кызматкерлери бейне бакылау камерасы аркылуу күндөлүктү тургундарга эскертүү жасап, аларга түшүндүрмө жумуштарын жүргүзүп отурат. Дегенмен коомдук мүлккө касакана зыян келтиретиндер азаймай тур. Кала тазалыгын немкурайлы карап, кез келген жерге кокус тастайтын тургундар жоопко тартылатынын эскертебиз. Актау каласы полиция башкармасынын жедел башкаруу орталыгынын мамандары күн сайын коомдук мүлккө касакана зыян келтирген азаматтарга эскертүү жасап, түшүндүрмө жумуштарын удайы жүргүзүп отурат. Айта кетейик, элимиздеги көктөм мезгилинен бери мамлекет башчысынын тапшырмасы менен Таза Казакстан акциясы барлык өнөрлөрдө өтүп жатыр. Эндеше курметтүү кала тургундары менен коноктору, экологияга зыян келтирмей, пайдаланган заттарды арнайы кокус жайшыгына ташкайт. Өңүрдө бюджет каражатынан 117 миллион теңге жымкырган бас эсепчи сотталды. Облыстык прокуратура улуттук спорт түрлөрү орталыгында бюджет каражатынын заңды жумсалууна тексерүү жүргүзгөн. Натыйжасында жымкыруу дереги аныкталды. Орталыктын бас эсепчиси 117 миллион теңге көлөмүндөгү бюджет каражатын заңсыз иемденген болуп чыкты. Аталган дерек боюнча кылмыштык иш козголуп, сотко жолданган. Сот өкүмү менен улуттук спорт түрлөрү орталыгынын башчысы өз миндеттерин тийинче орундамаган үчүн кынайлуу деп танылган. Ал мекеменин бас эсепчиси бюджет каражатын жымкырганы үчүн бас бостандыгынан айрылды. 2023 жылдары бас эсепчи өзүнө айлык акы, сыякы, жаш сапарлар каражатын өзүнө заңсыз аударган. Аталган факты облыс прокуратурасы менен тергелип, кылмыштык кодекстин 371-бабы жана 189-бабы менен сотко жолданды. Казиргі таңда сот өкүмү чыгып, өз міндеттерін тиісінше орындамаған үшін мекеме басшысы 2 жылға бас бостандығынан айыру жазасына тартылды және ол рақымшылық жасау заңына байланысты жазадан босатылды. Ал бас есепші 7 жыл бас бостандығынан айыру жазасына кесілді. Облыстағы әділет департаментінің басшылығы азаматтарды жеке мәселелері бойынша қабылдады. Кездесуге келгендердің дені жеке сот орындаушылар мен адвокат көмегін сұраған. Тургундар үлөскөр болуу, темир жол, карыз алуу, жардемакыдан айырылуу сыяктуу маселелерди көтөргөн. Сондай ак атына алаяктык менен несие рәсімделген материалдык шыгын өндүргүсү келетин жандар да кәсибий мамандардан кеңеш алды. Арызданууларнын ичинде 10 астам адамга тегин заң көмөгү көрсөтүлөтүн болду. Азаматтарды жеке кабылдоо барысында азаматтардын аткаруучу өндүрүштү камтамасыз этүү боюнча адвокат, нотариус жана башка да Әділет органдары құзыретті жауап беру құзыретті мәселелер бойынша тегін заң көмектерін алып, сұрақтарына жауап берілді. Аталған бағыттағы жеке қабылдаулар 90 сайын Аманат партиясында жалғасын тауып отырады. Өңірде декларация тапсыру мерзімі аяқталды. Айта кетейік, бірінші рет декларацияны ұсынбау немесе ақпаратты анық көрсетпесе ескерту беріледі. Ал бір жыл ішінде бұзушылықтар қайталанса немесе уақытылы тапсырылмаса 15 мәліметті анық емес көрсеткен үшін 3 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынады. Облыс орталығында географиялық нұсқамаларды тіркеуді түсіндіру бойынша кеңес өтті. Кездесудің бас тақырыбы зияткерлік меншік мәселелері болды. Бұл әділет министрлігі қызметінің бір бағыты. Жиынға жергілікті кәсіпкерлер мен әкімдік өкілдіктер қатысты. Кейінгі жылдары елімізде зияткерлік меншік құқықтарын қорғау мәселелеріне ерекше көңіл бөлініп келеді. Мемлекет басшысы да былтыр 42-тің біріндегі жолдауында республикамызда креативті экономиканың ауқымды дамуына жағдай жасауға назар аударған еді. Себебі зияткерлік меншік заманауи мемлекеттің экономикалық дамуындағы маңызды саласы. Атап өтсек, ағымдағы жылдың қаңтар айында ада жылқысы тіркелген болатын. Қазіргі
Маңғыстау облысы әділет департаменті тапсырмаларының бірі географиялық нұсқама санын көбейту, яғни Маңғыстау облысының кәсіпкерлерімен бірлесе жұмыс жасай отырып, географиялық нұсқама санын көбейту. Қылмыс пен тұрмыс хабары осымен тәмам, аман сау болыңыздар.